Баршаңызға сәлем достар, бүгін біз сіздермен өте дәмді мраморное печенье дайындаймыз. Ол үшін ыдысымызға ұн, қант ұнтағын және де какао, разрыхлитель, тұз, яғни барлық құрғақ өнімдерді бір ыдысқа салып, жақсылап араластырып аламыз. Кейін оған бөлме температурасында жұмсарып тұрған сары майды қосып, крошки дайындаймыз. Сонымен қатар каналымда ең оңай жасалатын пирогтардың бірі Бонафипайдың да рецептісі бар. Дайындап көріңіздер, қазір жоғарғы ссылкасы шығады. Кейін массамызға жұмыртқа қосамыз. Жұмыртқаны міндетті түрде бөлек ыдысқа жарып алып, араластырып қосыңыздар. Артық ұн қосудың қажеті жоқ, өйткені бұл қамырдың өзі осылай қолға жабысатын қамыр болып шығады. Достар, қолдау ретінде менің каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар және комментарий бөлімінде өз ойларыңызбен бөлісе кетіңіздер. Илеп болған соң қамырды 1 сағатқа салафанға салып, тоңазытқышқа салып қоямыз. 1-1,5 сағатқа салуға болады, одан артық тоңазытқышта ұстамаңыздар. Тоңазытқыштан қамырымызды алып, печеньенің формасын жасай бастаймыз. Көріп тұрғандарыңыздай, тоңазытқыштан шыққаннан кейін қамыр қолға жабыспайды. Оны қант ұнтағына аунатып, листқа сала береміз. Егер сіздерде противеніңіз толып қалып, қамырыңыз қалып қоятын болса, онда печеньені дайындап қоймаңыз, өйткені ол шықпай қалуы мүмкін. Тек қана пісірердің алдында, яғни пешке салардың алдында жасап, дайындап сала қоясыздар. Печеньені 190 градуста 13 минуттан артық ұстамаңыздар, 15 минутқа да бармаңыздар, өйткені печенье қатып кетеді. Басында шик сияқты көрінуі мүмкін, бірақ та пеште оны қатқанша ұстамаңыздар. Міне өте дәмді, оңай жасалатын печеньеміз дайын. Сіздер де жасап көріңіздер.